26 сәуірдегі жағдай бойынша Жайық өзенінің деңгейі 855 сантиметр, тәулік ішінде 4 сантиметрге дейін төмендет. Әлде болса қауіпті деңгей сақталған, бұл туралы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің қатысуымен өткен брифингте сала мамандары хабарлады. Қазгидромет мекемесінің хабарлауынша, Батыс Қазақстан облысында Жайық өзендегі су деңгейі төмендеп келеді. Ақжайық ауданының Тайпақ ауылында ғана бір тәулікте 14 сантиметрге көтерілген. Осылайша су деңгейі 562 сантиметрге жетті. Жайық өзені январсы ауылы гидробекетіне су деңгейі 872 сантиметр құрады. Тәулік ішінде су деңгейі 8 сантиметрге түсті. Жайық өзені Орал қаласында орналасқан гидробекетіне су деңгейі 855 сантиметр құрады, тәулік ішінде су деңгейі 4 сантиметрге түсті. Жайық өзенінің Кошум ауылындағы гидробекетінде су деңгейі 855 сантиметр құрады, тәулік ішінде су деңгейі 2 сантиметрге түсті. Жайықтағы су деңгейі төмендегенімен тасқын қаупі әлі де сақталған аймақтар бар. Бұл жерлерде жағалауды нығайту, авариялық құтқару жұмыстары жалғасуда. Төтенше жағдайлар және полиция департаментінің қызметкерлері өткен тәулікте 10-ға тарта тұрғынды қауіпсіз жерге көшірді. Қауіпті деңгейінен әлі де 5 сантиметрге асып отқандықтан қазір облыс бойынша дамбыларды көтеру, қашықтықтар төсеу жұмыстары, сонымен қатар адамдарды және жиналарын эвакуация жұмыстары әлі күнге шейін жалғасады. Соңғы тәулік бойынша 9 адам эвакуацияланды. Қазіргі жалпы саны 13989 адамды құрап отыр. Оның 5700-ден астамы балалар және облыс бойынша 12 эвакуациялық пунктте 2000-ден астам адам орналасқан. Облыс бойынша 6 аймақта жарияланған жергілікті масштабтағы төтенше жағдай режимі сақталады. 14 өңірден келген күшті құрылым өкілдерінің басым бөлігі Атырауға және өз облыстарына аттануда. Айым Сүлменова, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.